Алматыдағы Хуторок коттеджі қалашығының тұрғындары арасында жер дауы туындады. Ауладағы көлік қоятын әрі үлкен жолға шығатын жер сондағы тұрғындардың бірінің жеке меншігі екенін өзгелер кейін білген. Енді жер иесі коттедждердің қауіпсіздігі үшін салынған қоршауды бұзуды ұйғарған. Бірақ бұл әрекетке Хутороктың өзге тұрғындары қарсы. Көршілер тіпті жаға жыртысуға дейін барды. Бұл жер Еріл Зайыпты Черетниковтарға тиесілі. Меншік иесі мен көршілер арасында келіспеушілік туындап, жылдар бойғы өкпеназдың соңы өшпенділікке әкелген. Ал бүгін жанжал төбелеске ұласа жаздады. Жер иесі қалашықтың қоршауын ешкімге ескертпей бұзуға кіріскен. Меншік иесінің өкілі бұл жер телімі жеке меншікте, сондықтан қоршауды бұзу өз еркінде деп жағдайды түсіндірмек болды. Бұл жер Черенникованың меншігі саналады. Заңға қайшы келмесе кез келген жұмысты істеуіне құқы бар. Қазіргі уақытта сотта пәтер иелері кооперативіне қатысты жер телімін пайдалану құқығын шектеу мәселесі қарастырылып жатыр. Пайдалануды шектеу құқығы бойынша өзге тұрғындар біздің аумақпен еркін өту туралы сұрай алады, бірақ жерді қайда пайдалану мәселесіне араласа алмайды. Ал айтылған талаппен тұрғындар мүлдем келіспейді. Бірнеше жыл бұрын осы қалашықтан үй сатып алғанда құжатта бұл жер ортақ деп көрсетілген екен. Бізбен алдын ала ешқандай келіссөз, ұсыныс, жиналыс болған жоқ. Тұрғындар осы жерге көшіп келгенде аумақ жалпыға ортақ саналатын. Сол құжатта көлік тұрағы мен жолдың нақты сызбасы көрсетілген. Соған қарап көбісі осынан пәтер алды. Көршілердің арасындағы дау сотта қаралады. Жанжалға жергілікті әкімдік қызметкерлері араласты. Бұзылып жатқан қоршаудың жанында магистральды газ құбыры бар. Сондықтан қандай да бір құрылыс әрекетін жасамас бұрын меншік иесі газ қызметі мен қалалық жер қатынастар басқармасынан рұқсат алу керек еді. Меншік иесі жер телімі шекарасы белгіленген құжатын көрсетуі керек. Екіншіден қоршаудың ар жағында жоғары қысымды газ магистралі өтіп жатыр. Қауіпсіздік мақсатына әрі жағдай анықталмайынша қоршауды бұзуға тыйым салып жұмысты уақытша тоқтаттық. Көршілердің арасындағы жер дауы қанша уақытқа созылары белгісіз. Әзірге жартылай бұзылған қоршау уақытша мәміленің белгісіндей болып тұр. Алмас Садуақас, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы.